Армысыздар, Алтай арнасында жаңа Қазақстан хабары. Студияда Қарақат Жақсылық қызы. Бүгінгі хабарда қарттарға, облыстағы қарттарға көмек қалай көрсетіледі, және де әлеуметтік қолдау шаралары туралы әңгіме өрбітпекпіз. Студиямыздың қонағымен танысып болыңыздар. Өскемен қаласы әкімдігінің үлбі халыққа әлеуметтік қызмет көрсететін қалалық аумақтық орталығының директорының орынбасары Айбарша Томибаева. Қош келдіңіз. Рахмет. Қош көрдік. Біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да тақырып төңірегінде қоятын сұрақтарыңыз болса мархабат. 52-24-49 студиямыздың телефон нөмірі, немесе 37-235-10-34 WhatsApp нөміріне өз сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Айбарша Адасхан қызы, енді мемлекет басшысы осы 1 қыркүйекте халыққа жолдауын жолдаған еді. Сол тұрғыда жаңағы әлеуметтік қолдау шаралары туралы көтерген мәселелер туралы не дейсіз? Иә, бәріміз білеміз, президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев жылда 1 қыркүйекте халыққа жолдауын дейді. Былтырғы жылғы жолдауынан бастап, биылғы жыл жалғасын тауып келе жатқан әлеуметтік қамсыздандыру саласындағы мәселелер бар. Соның атап айта кетсек, енді отбасының цифрлық картасы былтырғы жылдан бері қолға алынып жатыр. Былтыр жолдауда айтылған 2023 жылдан бері сол жалғасын тауып келе жатыр. Және барлықтарыңыз білесіздер, бала күтіміне байланысты мерзімді 1,5 жасқа дейін ұзартты. Ал енді жалақыға байланысты айтатын болсақ, былтырғы жылы 70 мыңға көтерілген болса, келесі жылдан бастап, 24 жылдың 1 қаңтарынан бастап, ол жалақының төменгі мөлшері 85 мыңға дейін көтеріледі деп ұсынды. Сондықтан осы 3 жылдың ішінде 2 рет көтеріліп отыр, осындай мәселелер бар. Енді бұдан басқа зейнетақыға байланысты айтылған ұсыныстары бар жолдауда. Яғни төменгі базалық зейнетақының төменгі деңгейі 70%-дан жоғары деңгейі 120%-ға дейін көтеріледі деген осындай мәселелер бар. Одан басқа енді білесіздер, ұлттық қор балаларға деген 2024 жылдан бастап жүзеге асырылады. Осы өткен демалыста, яғни 1 қазанда қарттар күні аталып өтті. Осы тұрғыда сіздер бұл күнді қалай атап өттіңіздер? Енді біздің орталық халықты әлеуметтік қорғау саласындағы үй жағдайында арнаулы әлеуметтік қызмет көрсететін стандартқа сай жұмыс жасайтын болғандықтан, әрине біздің орталықта үйден жалғызбасты қарттар мен мүгедектігі бар адамдарға қызмет көрсетеміз. Сондықтан біздің бұл мереке деп айтуға болады. 1 қазан қарттар күні жылда біз әртүрлі демеушілермен, әртүрлі орталықтармен, кітапханалармен, балалар творчестволық орталықтарымен бірге жұмыс жасаймыз. Тіпті бізге дәмханалар мен мейрамханалар да бұл жағынан көмек көрсетеді, жеке кәсіпкерлер көмек көрсетеді. Сондықтан біз бұны ауқымды атап өтеміз жылда. Бұдан басқа әртүрлі жеке кәсіпкерлер азық түлік ретінде, басқа заттар ретінде көмек көрсетеді. Сонымен қатар кітапханалар биылғы жылы Пушкин атындағы кітапхана облыстық, және де балалардың шығармашылық орталығы солар өздерінің концерттеріне шақырып, сол жерде біздің қарттарымыз, қызмет алушыларымыз сол жерге барып демалып қайтты. Жалпы облыста қарт жандарға қалай көмек көрсетіледі? Өйткені қазіргі таңда жалғыз басты қарттарымыз саны артып жатыр. Біздің орталық осындай жалғыз басты қарттарға, яғни олар жалғыз басты дегенде мүлдем балалары жоқ, кәмелеттік жасқа асқан балалары жоқ асырайтын, немесе балалары бар, бірақ
шет елде, немесе басқа елді мекенде тұратын болса, немесе бірінші-екінші топтағы мүгедектігі бар болса, бас бостандығынан айырылған жерлерде тұратын болса, ондай қарттармен бірінші-екінші топтағы мүгедектерге қызмет көрсетеміз, үйден әлеуметтік қызмет көрсетіледі. Қандай нақты әлеуметтік көмектер көрсетесіздер? Қызмет түрлері қандай? Бізде енді әлеуметтік қызмет стандартқа сәйкес, әлеуметтік тұрмыстық, әлеуметтік медициналық, әлеуметтік психологиялық, әлеуметтік экономикалық, әлеуметтік мәдени, әлеуметтік құқықтық деп осындай бөлінеді тараптарға. Осы жан-жақты көмек көрсетуге тырысамыз қарттарға. Яғни әлеуметтік қызметкер ол кісілерге қандай қажеттілігі бар, соған байланысты барлық жан-жақты қызметті көрсетеді. Ал мекемелерімізде осы қызмет көрсету барысында қанша қызметкер жұмыс атқарады? Біздің мекемеде 110 әлеуметтік қызметкер, осындай қарттар мен мүгедектігі бар адамдарға, және де 27 әлеуметтік қызметкер үйден мүгедектігі бар балаларға әлеуметтік қызмет көрсетеді. Яғни барып, өздерінің көмектерін көрсетеді ғой? Барып, иә, үйлеріне барып. Сол адамдар бізге есепке алынғаннан кейін біз олар үшін жауаптымыз. Әрбір әлеуметтік қызметкер өзінің қарамағындағы 9-10 адамға барып, аптасына 2 рет барып, осылай қызмет көрсетеді. Қандай жұмыстар жасалынады сонда барған кезде? Ол енді шартқа байланысты. Сол қарттармен біз қызмет алушылармен шарт жасалынады, олардың қажеттіліктеріне байланысты, яғни күнделікті тұрмысқа қажетті азық-түлік, басқа да тұрмысқа қажетті тауарларды жеткізіп беру, дәрханалармен жұмыс жасау, одан кейін медициналық ұйымдармен, емханалармен бірге жұмыс жасаймыз. Ол кісілерді бір жерге елестіріп апару деген секілді, немесе тіпті санитарлық гигиеналық қызметтерде көрсетіледі. Шашын алып беру деген секілді, тырнағын басқа суға түсіру әркімнің жағдайына байланысты, ешкім жоқ болғандықтан осы жұмыстың барлығын әлеуметтік қызметкер атқарады. Одан басқа енді мәдени шараларға апарат деген секілді, тіпті серуенге де шығарады, алып шығады. Сондықтан әлеуметтік қызметкер жан жақты. Ол кісілер өздерін жалғыз сезінбе үшін осындай жан жақты қызмет атқарады. Жақсы. Ол кісілер осы сіздердің жаңағы қызметтеріңіз жайлы қалай біледі? Өздері келіп ұсыныс тастайды ма? Ол жағынан біз емханалармен жұмыс жасаймыз, сосын өздерде хабарласады, біздің телефон арқылы хабарласады, немесе көршілері, жалпы адамдар айналасындағы көріп жүрген, немесе туысқандары деген секілді. Әсіресе біз емханалармен жұмыс жасаймыз, ол кісілер бізге айтып отырады, осындай мекен жайда, осындай қарт адам бар, ешкімі жоқ деген секілді, қандай көмек көрсете аласыздар деп қоңырау шалады. Біздің мамандар бірден шығып, барып ол жерге акт жасайды, тұрмыс жағдайын тексереді, қарайды, қандай көмек керек, ол кісілермен сұрап, сөйлесіп, жалпы қандай көмек керек, үйден қызмет көрсету керек па, жоқ әлде басқа шұғыл түрде көмек көрсету керек па деген секілді, немесе интернаттарға орналасуға көмек керек па, соның барлығын анықтап, соған қарай ары қарай әрекет жасайды. Біз оларды есепке аламыз, журналға тіркейміз, сосын барып ол кісілерге жауаптымыз. Яғни ол кісілердің ары қарай бір көмек алуына септігін тигіземіз міндетті түрде. Ал осы сіздерден жаңағы әлеуметтік көмек алушылардың саны қанша? Бүгінгі таңда енді 1 қазанға біз қазір 1050 адамды, бүкіл қала бойынша 1050 қарттар мен 1-2 топтағы мүгедектігі бар адамдарға қызмет көрсетеміз. Ал балалар бөлімінде ол жерде 27 әлеуметтік қызметкер 170 балаға үйден әлеуметтік қызмет көрсетеді. 170 мүгедектігі бар балалар. Аптасына қанша рет барып көмек көрсетіп отырады? Аптасына 2 рет
барады. Қажет болған жағдайда одан да көбірек барады. Негізі аптасына екі рет, бір адамға аптасына екі рет барып, сол қажеттіліктерін бәрін өтеп береді. Яғни жаңағыда айтқандай, тамақ пісіруге де көмектеседі, жуынуға, немесе азық түлігін әкеп береді, емханаға, үй шаруасына көмектеседі, үй жинауға деген секілді, терезесін жуу, яғни жалпы біз өзіміз үйде не шаруасы дейміз, соның барлығын сол қарт адамдарға олар мұқтаж болғандықтан осы істің бәрін атқарады әлеуметтік қызметкер аптасына екі рет барып. Ал егер жедел бір көмек керек жағдайда, бұл кезде көмек қалай көрсетіледі, қалай әрекет жасайсыздар? Енді жедел көмек, бізге оны да бізге жүгінеді, телефонмен хабарласып түсіп жатады, осындай жағдай болды, қалай көмек бере аласыздар деген секілді. Біз бірден шығып, оқсілерді анықтап, алдымен анықтап алғанайын, қандай көмек керек екен. Егер тіпті біз енді ана кезінде коронавирус болған кезде ешкім шыға алмай қалды ғой. Сол кезде тіпті бала шағасы бар адамдарға да барып, бір реттік көмек көрсеттік. Енді ешкім жоқ, келе алмай отырып, больницада, ауруханада жатыр, бала шағам деген секілді болған кезде енді бір реттік көмек көрсеттік. Ал енді тіпті біздің стандартқа сәйкес келмейтін, біздің енді қызмет алуға келмейтін адамдар да болады. Мысал үшін әлі оның мүгедектігі жоқ деген секілді, әлі зейнетақы жасына жеткен жоқ ол адам, біз оны стандарт бойынша ол кісіні ала алмаймыз есепке. Сондықтан ондай адамдар бар, ол кезде бізде маман, әлеуметтік қызмет жөніндегі маман шығып барып, ол кісімен мысалы үшін бір стационарлық жағдайда интернатқа рәсімдеу керек болса, соған көмектесе алады. Яғни құжаттық жұмыстар дейсіз. Құжаттық жұмысын көмектесіп бере алады. Немесе емханамен бірге жұмыс жасап, ол кісіні ары қарай мүгедектік алу керек болса, оған да көмек көрсете алады. Яғни олар бізде қызметте жоқ адамдар, бірақ біз бәрібір де шығып, енді әлеуметтік сала болғаннан кейін, қаладағы жалғыз осындай орталық болғаннан кейін, біздің әлеуметтік саласындағы маман шығып барып, бөлім меңгерушілермен бірге анықтап, қалай ары қарай жұмыс жасау керек. Яғни ол адамды біз қиын жағдайдан шығаруымыз керек. Барынша көмектесуге тырысамыз. Жалпы жаңа қарттардан бөлек мүмкіндігі шектеулі жандарға да көмек қолын созамыз дедіңіздер. Ол кісілерге көмек, қандай көмектер көрсетіледі? Ол кісілерге де осындай, яғни ол бірінші, екінші топтағы мүгедектігі бар адамдар болса, оларға да тура осындай қарттарға көмек көрсетілген секілді осындай көмектер көрсетіледі. Бұл ал енді балалар бөлімінде 18 жастан асқан психоневрологиялық ауытқулары бар адамдарға да көмек көрсетіледі. Яғни ол жерге барып, ары қарай тіпті өзінің тұрмыс тіршілігіне көмектеседі, олармен жұмыс жасайды, балаларды оқытады деген секілді, күнделікті тұрмыс дағдыларын үйретеді. Ал мүгедектігі бар адамдар, бірінші екінші топтағы жас адамдар болса, оларды біз жұмысқа орналасуға болса да сондай септігін тигізуге тырысып жатамыз. Тіпті олар спорт үйірмелеріне барады, сол жерде ілесіп апарады деген секілді. Яғни бұл жерде қарттарға қандай көмек көрсетіледі, сол көмектің барлығы оларға да көрсетіледі. Яғни бұл шартқа байланысты. Ол кісілермен біз шарт жасасамыз, ол кісілер өз қажеттіліктерін айтады, соған байланысты біз көмек көрсетеміз. Ал жалпы сіздерге жаңағы қызмет атқаруға келетін жұмысшылар дейікші, оларды жұмысқа қалай аласыздар? Олар нені білу керек жұмысқа келгенде? Неге дайын болу керек? Бұл жерде енді жұмысқа алған кезде олардың білімі әлеуметтік қызметкер, педагогикалық, медициналық білімі бар болса, жұмысқа алынады. Яғни келген кезде бірден біз әрине айтамыз жұмыстың қандай екенін, қандай қиыншылықтары бар екендігін бәрін түсіндіріп айтамыз. Яғни бұл жерде адам жүрегімен қалап жұмыс істеу керек. Өйткені қарттарға немесе осындай көмекке мұқтаж адамдарға жанашитын, жылулы сыйлайтын адамдар ғана тұрақтай алады бұл жұмыста, шынын айтқанда. Сондықтан бірден біз жұмыстың қиындығын, барлығын айтамыз.
бірақ енді бізде жұмыс жасайды, 110 әлеуметтік қызметкер, бөлім меңгерушілер бар, барлығы өз саласын жұмысының мамандары деп айтуға болады, жан тәндерімен жұмыс атқарады, әрине біздің ұжымда осындай адамдар жұмыс істейді. Бұдан бөлек қандай да бір үйірмелер бар ма? Мысалы жаңағы мүмкіндігі шектеулі балалар деп жатырмыз, бұл кісілер жаңағы бір еңбекке баулу мақсатында қандай да бір үйірме шаралары? Мүмкіндігі шектеулі балаларды әрине әртүрлі үйірмелерге әлеуметтік қызметкерлер ілестіріп апарады. Яғни жаңа айтып кеттім ғой, кітапханалармен, Оралхан Бөкей атындағы кітапханамен, Пушкин атындағы облыстық кітапханамен осы барлығымен жұмыс жасаймыз. Сондықтан Назарбаев зияткерлік мектебімен бірге жұмыс жасаймыз, яғни сондықтан Рыпаков атындағы атлетика, вот соның барлығына барып, үйірмелерге апарып тұрады балаларды әлеуметтік қызметкерлер. Жаңа аптасына екі рет барып көмек көрсетеміз деп жатырсыздар ғой. Көмек көрсеткенде нақты бір өзінің уақыты бар ма? Қанша сағат мерзімде көмек көрсетілу керек? Енді бізде жұмыс уақыты сағат 8-ден 5-ке дейін, 8 сағаттық жұмыс, осы сағат аралығында жұмыс жасауы керек. Енді әркімге әрқалай, мысалы үшін, 1,5-2 сағатта бір адамға уақытын кетіреді. Яғни 10 қызмет алушыға көмек көрсететін болса, әлеуметтік қызметкер, оның 5-еуін, мысалы үшін, аптасына 2 күнде толық қамтамасыз ету керек, қалған 5-еуін басқа 2 күнде толық қамтамасыз ету керек деген секілді. Енді сәрсенбі бізде методикалық күн, әдістемелік күн, сондықтан олар келіп, ол күні орталықта жұмыс жасап, құжаттармен жұмыс жасап, ары қарай әлеуметтік кодекс бойынша білімдерін жетілдіріп деген секілді, ары қарай бір-бірімен тәжірибелерімен бөлісіп, сондай жұмыстар атқарады. Жалпы осы сіздерден әлеуметтік көмек алатын қарт адамдардың нақты жастары нешеде? Енді зейнетақы, әлеуметтік кодексте айтылғандай, зейнетақы жасына жеткеннен кейін оларды біз қабылдай аламыз. Бізде енді әртүрлі адамдар. Бірінші, екінші топтағы мүгедектігі бар адамдар, әрине олар жасына қаралмайды. 18 жастан асқаннан кейін, егер ешкімі жоқ, қолдаушысы жоқ, әке-шешесі немесе басқа жоқ болса, оларға біз әрине көмек көрсетеміз жасына қарамай. Ал зейнет жасында адамдарға, қарттарға, олар енді зейнет жасынан асқаннан кейін, енді бұл жерде қорытындыны беретін дәрігер. Ол кісі бізге келмес бұрын бірнеше құжаттарын тапсырады ғой, сол кезде медициналық сараптаудан өтеді, яғни. Сол кезде егер оның денсаулығына байланысты дәрігер қажет деп тапса, үйден әлеуметтік қызмет көрсетілу керек деп тапса, онда біз ол кісілерді қызметке, біз оларды аламыз есепке. Зейнетақы жасынан бастап. Зейнетақы жасынан. Енді жастары бізде әртүрлі енді. Енді жаңа 60-тан асып жатқан адамдар онша енді келе бермейді ол кісілер. 70-тен асқан, 90-нан асқан да әртүрлі адамдар бар. Яғни бұл жерде оның жасына емес, денсаулығына және де жалғыз басты болғандықтан біз оларды қабылдаймыз. Жалпы қарты адамдар деп жатырмыз ғой. Дегенмен де ол кісілердің жаңағы ешқандай бір баласы болмаса да қандай да бір туысқаны болады, иә. Бірақ бұл тұрғыда жаңағы кей кезекте осы бір туысқандары келіп өтініш тастап жатады ма сіздерге? Әрине болады. Енді туысқаны болғанда бұл жерде заң бойынша отбасы заң бойынша кәмелеттік жасқан асқан балалары жоқ болса, біз оларды оларға қызмет беруге міндеттіміз. Ал енді туысқандары келіп жатады әрине, жалпы қалада тұратын, қалада емес туысқандары келіп, оның барлығын айтып тұрмай барып, біз алдымен оның тұрмыстық жағдайын тексеріп аламыз, содан кейін барып белгілі болады ол кісіге қызмет көрсетіле ма жоқ па. Ал егер қандай да бір апасыз да бір аяқ асты бір жағдай болып қалса, иә, ол кісі өмірден өткен болса, ол кісіге бұл жағдайда қандай жаңағы
сіздер міндет атқарасыздар? Қандай көмек көрсетесіздер? Бізде ендіше жаңа туысқандарын іздейсіздер ме, немесе жаңағы? Біз бірден ол кісілерді есепке алған кезде туысқандарын іздей бастаймыз. Сұраймыз, қалада тұра ма, басқа қалада тұра ма, жалпы қандай туысқаны бар, бір туысқаны болсын, бізге соның бәрін анықтап, ол кісілермен сұрап, өзімізге жазып аламыз. Өйткені бір кез келген уақытта әртүрлі жағдай болуы мүмкін, сондықтан біз ол кісілерге хабарласуымыз керек. Енді мүлдем ешкімі жоқ адамдар дүниеден озып жатса, ол жерлеу рәсіміне біздің орталық көмектеседі. Яғни оның діни нанымына байланысты, мысалы үшін қандай діни нанымда адам, соған байланысты жерлеу рәсімін ұйымдастырады біздің қызметкерлер. Ең алдымен туысқандарын іздеп табамыз. Егер ешкімі жоқ болған жағдайда, біздің орталық, үлбі орталық көмектесе алады. Жалпы жаңағы әлеуметтік көмек деп жатсыз ғой, соның ішінде жаңағы дүкенге барып келу, немесе жаңағы дәріханаға барып дәрі-дәрмегін алып келу, осы тұрғыда қаражат қайдан төленеді? Қаражат біздің әлеуметтік арналы әлеуметтік қызмет бұл тегін болғандықтан әлеуметтік қызметкер ол кісілерге барып тегін қызмет көрсетеді. Бірақ күнделікті қажеттіліктеріне ол кісілер өздері береді өз ақшаларын. Яғни ондай бізде журнал тіркелген, журналға әлеуметтік қызметкер жазады, ол кісінің берген ақшасын, не тапсырыс берді, қандай нәрсе әкеп бер деп айтты деген секілді. Соның барлығын әкеп, сол кісімен ақылдаса отырып, қай жерден алу керек, қандай нәрсе алу керек деген, қандай зат, азық түлік, дәрі-дәрмек, соның барлығын алып келгеннен кейін сол журналға жазып, ана кісіге түсіндіріп айтып беріп, ол кісі қызмет алушы қолын қойып береді, иә, осының бәрі келісемін деп, иә. Жалпы осы көмек келіп отырады бұның барлығы. Жалпы осы көмек көрсету барысында ол кісілердің жаңағы мазалайтын нақты қандай бір нелері бар, өздерінің мазалайтын сұрақтары бар көп жағдайда? Көп жағдайда енді ол кісілер денсаулықтары нашар болғандықтан, қарт адамдар, көп сүйден шықпайды деген секілді. Бұл жерде енді көбіне сол әлеуметтік тұрмыстық қажеттіліктерін өтейді, одан басқа әлеуметтік медициналық жаңағы ұйымдармен, емханалармен жұмыс жасайды. Әлеуметтік психологиялық әсіресе, өйткені ол кісілері білесіздер, қарт адамдар барлығы әңгіме айтқанды жақсы көреді. Сондықтан әлеуметтік қызметкерлер ол жерде ол кісілерді тыңдап, жалпы тыңдай білу керек те ол кісілердің, ести білу керек, тыңдай білу керек деген секілді. Содан ары қарай ол кісілерге ары қарай белсенділігін арттырып, мотивация беріп деген секілді. Сондай психолог та болу керек бұл жерде. Жалпы психолог та айтып жатырсыз ғой. Психологтар жұмыс жасай ма? Қаншалықты жиі жұмыс жасайды бұл кісілермен? Бізде негізі дағдарыс орталығы бар, ол жердің телефоны бар. Егер тіпті сондай жағдайлар болып жатса, ол кісілер біз психологтарға жүгіне аламыз, телефонға хабарласып, немесе біздің қызметкерлер, бөлім меңгерушілері барып, ақыл кеңестерін алады. Тіпті біздің осы салада қаншама жыл жұмыс атқарып келе жатқан директорымыз Сәне Магауынаның өзі де әртүрлі, өйткен ол кісі де опыт бар ғой енді, ол кісі ақылын айтып, түсіндіріп беріп, қандай жағдайда қалай жұмыс істеу керектігін бәрін түсіндіріп отырады. Яғни психологтармен де ақыл кеңес аламыз, тіпті қызмет алушылар өздері де жүгін алады соған. Биылғы жылы атқарылған қандай бір жұмыстарды атап айтып бере аласыз? Қандай да бір жобалар бар ма сіздерде? Енді бізде ең бастысы үйден арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету болғандықтан, ол жерде ең бастысы үйге барып қызмет көрсетеді. Ал енді ол кісілерді біз өстіп әртүрлі іс-шараларға шақырып отырамыз. Одан кейін жаңағы секілді психологтармен жұмыс жасауға, немесе бір шұғыл түрде көмек керек болатын болса, осындай. Енді біз ең бастысы біздің мерекелер атап өтеміз 9 мамыр
Өйткені ардагерлерімізді ардақтап, сол кезде бәр күшімізді салып, көмектесуге тұрсамыз. Одан кейін осы қарттар күні. Жалпы бүкіл жыл бойындағы мерекелердің барлығында құттықтауға тұрсады. Әрине, бұл жерде біз демеушілердің көмегіне жүгінеміз. Өзіміз демеушілеріз деп тауып, солармен тығыз жұмыс жасап, әртүрлі осы іс-шараларға, кітапханаларға болсын, басқа да мекемелерге осындай бірлесіп жұмыс жасаймыз. Жаңағы қарт адамды өздеріңіз жаңағы тізімдеп жатамыз ғой. Сол тізімге алу барысында қандай нақты сараптамалардан өтеді ол кісілер? Тексеріледі ғой ең алдымен. Иә. Бұл жерде құжат рәсімделеді. Әрине, жеке басының куәлігі, зейнеткерлік куәлігі, одан кейін міндетті түрде медициналық сараптаудан өту керек. Одан кейін бұл құжаттардың бар қарттар үшін және ал мүгедектігі бар адамдар үшін, яғни мүгедектігін растайтын құжат болу керек анықтама. Ұлы Отан соғысына қатысатын адамдарға сол қатысқандығы туралы растайтын құжат куәлігі болу керек. Ол кісілер әрине бірінші кезекте алынады жеңілдік ретінде. Балалар үшін ПМПК соның сараптамасы болу керек, анықтамасы. Яғни осы құжаттардың бәрі рәсімделгеннен кейін біз ол құжаттарды әлеуметтік бағдарламалар бөліміне өткіземіз. Сол жақтан бізге ол растап барлығын болды, осы кісіні қызмет алушы ретінде аласыздар деген кезде біз ары қарай барып әлеуметтік қызметкер және де ең бастысы ол кісілердің өтініші болу керек. Өзінен немесе балалар болса балалардың ата-анасынан немесе қамқоршысынан деген секілді ең алдымен өтінішке жүгінеміз. Ол кісілердің өтініші болса сол кезде біз ол кісілермен алып ары қарай ол кісілермен келісім шартқа отырып қандай әлеуметтік қызметтер көрсетеміз, соның барлығы сол шартта жазылады, ары қарай әлеуметтік қызметкер жұмыс жасай береді. Орталықтарыңызда жаңағы психолог мамандар деп жатырмыз ғой. Осы мамандардан басқа тағы басқа қандай мамандар бар? Мысалы, логопед мамандығы деп жатамыз. Енді консультанттар, кеңесшілер жұмыс жасайды. Бөлім меңгерушілері, әлеуметтік қызметкер, әлеуметтік қызмет жөніндегі маман, психологтар, логопедтар. Осылардың барлығы бізде жұмыс жасайды. Жалпы биылғы жылы жоспарларыңыз қандай нақты? Жоспар бізде ең бастысы сол қарттарымызға және мүгедектігі бар адамдарға жайлы жағдай жасау. Ең басты біздің мақсатымыз осы жұмысымыздағы. Яғни олардың күнделікті қажеттіліктерін, жалпы осы қиын жағдайдан алып шығу деген секілді, ары қарай өмірге деген құлшыныстарын арттыру, әртүрлі іс-шараларға тарту. Ең басты жұмысымыз ол кісілердің жағдайын жасау. Ол кісілер өздерінің тарапынан қандай пікірде сіздер туралы? Енді әрине жақсы пікірде. Өйткені ол кісілер бізде әлгі пікірлерін білдіріп, енді алғыстарын қалай білдіреді ол кісілер? Бөлім меңгерушілері барып тексеру жүргізеді. Сол кезде ол кісілер бәр тілектерін айтып, алғыстарын айтып, жазып беріп, мына менің әлеуметтік қызметкерімді еске алыңыздар, әлгі мадақтама беріңіздер деген секілді тілектерін айтып жатады. Енді ол кісілер үлкен адамдардың тілегін батасын алған, әрине жақсы ғой. Сондықтан көбісі жақсы пікірде деп ойлаймыз біздің орталық туралы. Жалпы осы сіздерге қызметке келетін жұмысшыларға жаңағы бұл кісілер әлеуметтік көмек көрсеткен кезде жаңағы практикалық жағынан түсінеді бұл жұмысты, иә? Ал теориялық жағынан қандай да бір сабақтар өте ме? Әрине, әдістемелік күн сәрсенбі күні міндетті түрде әрбір бөлімде, бұндай бөлім бізде 11 бөлім бар,
өйткені бұл бүкіл қала бойынша біз қызмет көрсетеміз, бүкіл Өскемен қаласы бойынша аумаққа бөлінген әрбір. Сондықтан 11 бөлімшеде және 2 балалар бөлімшесі бар, сондықтан 13 бөлімше, бұның барлығы сәрсенбі күні отырып, қандай жаңалықтар бар, жалпы жұмыста қандай қиындықтар бар, соның бәрі шешіледі. Одан кейін әлеуметтік кодексті ке жүгіне отыра, халықты әлеуметтік қорғау саласындағы үйден қызмет көрсететін арналы әлеуметтік қызметтер стандарты бойынша осының бары оқытылып, ары қарай жұмыс жасап, бір-бірімен тәжірибе бөлісіп деген секілді әр сәрсенбіде осындай жұмыстар атқарылады. Жалпы осы қарт адамдардан бөлек жаңағы мүмкіндігі шектеулі жандарға да тоқталып жатырмыз ғой. Осы тұрғыда ол азаматтардың жаңағы балалардың деп жатайық, ол кісілердің ата-аналары бар. Ата-аналар тарапынан қандай да бір сіздерге сұраныстары бола ма жеке балаларына қатысты? Әрине, ата-аналар мен балалар бөлімі болғандықтан олар міндетті түрде ата-аналармен тығыз байланыста болады. Яғни ол ата-аналары бала күтімімен сол отырған ата-аналар бар, немесе жұмыстағы ата-аналар бар деген секілді балалармен барып, ол кісілер әлеуметтік қызметкерлер кәдімгідей сабақ жүргізеді. Әртүрлі үй тұрмысына байланысты болсын, жалпы сабаққа байланысты болсын, қоғамға байланысты болсын, қоғамға бейімдеу үшін осындай балалармен жұмыс жасайды. Тіпті биылғы жылы мына Большынарым ауданындағы Приморск демалу орталығында биылғы жылы балаларымыз біздің барып, сол жерде лагерьге барып, демалып қайтты. Биылғы жылы ол бірінші рет болды. Ата-аналарымен бірге балалар, біздің қызметкерлер бар, барып, сол жерде демалып қайтты. Жалпы жаңағы әрбір қарт адамның енді әр адамның мінезі әртүрлі болып келеді ғой. Осы тұрғыда жаңағы қызметкерлер әрбір азаматты олармен қалай таныса алады, ол кісілердің жұмысымен жаңағы документ, жаңағы құжаттар деп жатамыз. Сол құжат барысымен оқып өте ме, әлде қалай жаңағы мағлұмат біле алады? Енді ол кісілерді бірден ондай құжат дайын болмайды ғой. Сондықтан ол кісілерді біз есепке алғаннан кейін біздің мамандар барып мониторинг жүргізеді, қарайды, бақылайды деген секілді. Сосын жоспар жасалынады, ол кісілермен қандай жұмыс жасау керек деген секілді бір жылға жоспар жасалынады. Сол енді үш айда бір рет ол жоспарға мониторинг жасалынып отырады. Ары қарай тағы да қандай көмек көрсете аламыз деген секілді толықтырулар енгізіліп отырады. Бұның барлығы ол кісілермен сөйлесу барысында, қызмет жасау барысында ғана ашылады шынын айтқанда. Ал жалпы ең бірінші рет барып, тұрмыстық жағдайына байланысты акт жасаған кезде ол кісілерден біз әңгімелесу арқылы қайда жұмыс істегенін, кім болып істегенін, жалпы өмірде немен айналысқанын, соның барлығын сұрастырып білеміз. Тіпті әлеуметтік қызметкерлер, бөлім меңгерушілері әр барған сайын ол кісілермен әңгімелесіп, қандай ол кісілердің қиындықтары бар деген секілді, қандай тілектері бар деген секілді, соның барлығына құлағы асып, соны шешуге тырысады. Сол жағдайда тек қана біз әңгімелесу арқылы, ол кісілерді тыңдау арқылы, өзімізге бейімдеу, яғни өзімізге сенім арқылы біз ол кісілерден осындай ақпараттарды біле аламыз шын айтқанда. Ал денсаулығына байланысты әрине біз емханалармен жұмыс жасаймыз. Ол кісілер сол емханадағы дәрігерлер бізге айтады қандай мысалы үшін диагнозбен есепте тұрғаны, соның барлығы, соның бәрін ескере отырып қызметтің барлығы сол кісілердің денсаулығына, жалпы сол кісілердің жағдайына қарай жасалынады. Жалпы осы тұрғыда жаңағы әлеуметтік қызмет көрсететін жандар жаңағы қарт адамдарға көмек көрсету барысында нақты қай күндері көмек көрсетеді, және де жаңағы жедел көмек көрсету кезінде мысалы түн уақыты болсын, мейлі түн болсын, күн болсын, қай уақытта көмектесе алады ол кісілер? Аптаның қай күндері нақты? Аптаның 5 күн жұмыс күндері,
сенбі жексенбі ол демалыс күндері болып есептеледі. Жалпы жұмыс бізде 8-ден кешкі 5-ке дейін. Бірақ енді оқсылердің қажеттілігіне байланысты ол енді уақыты әртүрлі болуы мүмкін. Кейде жаңағы бір демалыс күндері көмек керек болсашы? Демалыс күндері енді ешкімі жоқ, тіпті тосуды төзбейтін жағдай бір болса, әрине, онда барып көмектеседі. Тіпті жаңағыдай өмірден озып жатса демалыс күндері, ол кезде ешкімі жоқ адам болса, әрине, бұл жерде біз еш кедергісіз бірден ештеңеге қарамай демалыс күндерде шығып жұмыс жасайды. Ал жалпы жұмыс күндері. Жалпы қандай да бір акциялар болып жата ма сіздердің тараптарыңыздан? Мысалы, жылдың барысында жаңағы тегін азық түлік немесе тағы да басқа шаруашылығына керек, үй шаруашылығына керек заттар. Оны айтып тұрмын ғой, бізде демеушілермен жұмыс жасағандықтан біз әрине 9 мамырда мереке сайын. Енді тіпті жағдай төмен, зейнетақысы тым төмен қариялар немесе жәрдемақысы аз, осындай жағдайда, төменгі жағдайда тұратын болса, әрине ол мерекені талғамайды, кез келген уақытта көмек көрсетуге. Бұл енді біз бюджеттік сала болғандықтан бізде ондай қаржы нәрсе жоқ, қаржы деген нәрсе жоқ, сондықтан біз жеке кәсіпкерлерге жүгінеміз, көбінесе соларға жүгінеміз, бүкіл қала бойынша дүкендер болсын, жеке кәсіпкер болсын, үлкен компаниялар болсын, фирма болсын, кім қанша қалай көмек көрсете алады, соларға барып, жүгініп, оқсылер сосын жағдайларына байланысты кім қалай көрсетем дейді, азық түлікпен ба, жоқ ақшалай ма, жоқ басқадай ма, оқсылердің өзіне байланысты. Қауларына байланысты, шектеу жоқ дейсіз ғой? Иә, шектеу жоқ. Қандай көмек берсе де біз қабылдау аламыз, ризамыз, өйткені оқсылер енді әрине оқсылердің зейнетақылары бар деген секілді, қазіргі таңда зейнетақылары жақсы, жаман емес. Енді әр түрлі адамдар кездеседі, әрине, төменгі жалақыда, ең төменгі зейнетақы алатындар бар деген секілді, немесе жәрдемақы алатын мүгедектігі бар адамдар, енді шынында да оқсылерге жетпей жатса тұрмысына, онда әрине жан жақты көмектесуге тырысамыз. Жалпы сіздердің орталықтарыңызда жаңағы жалғыз басты қариялар деп жатырмыз, мүмкіндігі шектеулі балалар деп жатырмыз, бұдан бөлек егерде жаңағы ері мен зайыбы болса, бір жанұяда екі адам болса, оқсылерге көмек қалай көрсетіледі? Оқсылерді де егер ері мен жұбай екеуі де бала шағасы жоқ адамдар болса, немесе балалары жаңа айтып кеттім ғой, стандартқа сәйкес егер балалары басқа елді мекенде тұратын болса, немесе мүгедектігі бар болса, немесе бостандығынан айырылған жерде болатын болса, ерлі зайыптыларды бірден екеуінде қабылдаймыз. Ол кісілер үйде отырып, қандай да бір жұмыстармен айналысады ма? Әрине, әртүрлі. Олармен емдік физкультура дейміз ғой, сонымен айналысатындары бар. Әртүрлі тоқмамен айналысады, әртүрлі тігін, тамақ пісіру деген секілді, олар да біздің әлеуметтік қызметкерлерге көрсетіп, өз нелерін айтып жатады. Жұмыстарын көрсетіп, ол туралы егер көрем десеңіздер, әртүрлі біздің Инстаграм парақшасында үлбі орталығының парақшасы бар, сонда біз өз жұмыстарымыздың барлығын сол жерде көрсетіп отырамыз. Айбарша Адасқан қызы, енді арнайы уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, жаңа Қазақстанның келесі санында жүздескенше аман сау болыңыздар.